сәлем жас физик бүгін біз дыбыс тақырыбына келген бір талайтын боламыз сонымен кеттік ауада дыбыстың жаңғырығы естілуі мүмкін болатын ең аз қашықтық жалпы бұл негізінде есеп емес теория бұл жерде дыбыстың таралу жылдамдығы берілген ауадағы яғни үш жүз қырық метр секунд дейді бірақ бұл жерде бір теория берілмеген адамның жалпы жаңғырық ретінде құлағының қабылдау мүмкіндігі негізінде ол нөл бір секунд қана немесе былай келеді негізінде миллисекундпен беретін болса ә, сонда 100 миллисекунд деп беріп жатады осы берілмеген мына тапсырмада сондықтан сіздерге қиын болуы мүмкін себебі де сол ә, жалпы бұл араш тапқан кезде ә, жаңғырық қой бұл Жаңғыр әрқашан қарасаңдар в т бөлінген екі формуласымен шығатынын байқайсыңдар иә үш жүз қырық көбейтеміз нөл бүтін бір бөлеміз екіге сонда 34 төртті екіге бөліп тастайтын болсақ он жеті метр болады екен яғни егер мысалы бір дыбыс екінші дыбыс ретінде қайталанып келу үшін минимум 17 жеті метр қашықтықта болады екен яғни сол кезде ғана ол дыбыс бөлек дыбыс болып қайтып оралады мысалы ә, доп дейтін болсақ доп доп ал егер бұдан аз болатын болса қандай құбылыс байқалады комментарияға жазып кет